Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін мен, Саят Кз. Бүгін біз мен қалай видео түсіремін деген сұраққа жауап беретін боламын. Менде Ерса Kz деген бір қыз бар. Ол видео түсіргенде Рональдо Kz дейді. Ерса деген қыз бар менде, сол қалай видео түсіруге болады деп сұрап жатыр. Соған көмектескім келеді. Ал кеттік. Міне, достар, оралдық. Біріншіден, Play Market деген приложение кіресіздер и мына жерге ағылшынша или қазақша Мобизен деп жазасыздар, тура мен сияқты. Сосын және де осылай астқа түсесіздер. Сол кезде, міне, осылай шығады: «Запись видео с экрана», «Скриншот экрана» деген шығады. Осыны өздеріңіз жүктеп алсаңыздар, мен сияқты түсіре аласыздар, достар. Өте күшті, Мобизеннен аумайды, бірақ Мобизеннен күшті. Сіздерге